Алматыда 2017 жылы өтетін универсиада нысандарының құрылысы кезеңмен аяқталып келеді. Қалалық құрылыс басқармасының өкілдері 12 мың орындық мұз айдынның межелі мерзімнен бұрын қолданысқа дайын екендігін мәлімдеді. Тап осындай тамаша кешен Орталық Азия елдерінің бірде-бірінде жоқ. Көп салалы нысанда мұз айдынынан басқа күрес, бокс, би және фитнеспен шұғылдануға арналған 8 зал, бассейн, дәмхана мен медициналық орталық та бар. Дыбыс және жарық қондырғы Қысымен жабдықталған жаңа кешенде концерттік кештерде өткізуге болады. Мәселен, 2017 жылы осы айдында 30 концерт ұйымдастыру жоспарда бар. Қазіргі тұрған мұз айдыны 30-шы тамызда мемлекеттік пайдалануға берілді. Қазіргі жағдайда 90% дайын.